Қайырлы күн баршаңызға, есімім Аяулым. Каналыма тіркелмеген болсаңыздар, тіркелуді ұмытпаңыздар. Алдағы уақыттарда көптеген тегін рецепттер шығатын болады. Бүгін сіздерге осындай ыстық тамақ ұнмен жасалынатын гуляштың жасалу жолын көрсететін боламын. Дәмі деген ерекше болып шығады, сочный болып шығады. Түрінің өзі де әдемі, столдарыңызға ұсынғанға өте әдемі болып шығады. Ең алдымен күрішімізді майға қуырамыз жақсылап. Мен осылай қуырамын, сіздер де осылай қуырсаңыздар өте жақсы, жабыспай, ерімей, әдемі болып пісетін болады, езілмей. Міндетті түрде жасап көріңіздер осылар. Ең алдымен осылай қуырып, тұздарыңызды салуды ұмытпаңыздар. Қайнаған суларыңызды бетінен сәл асырып, бетін жауып, жақсылап бұқтырып қоясыздар. Осылай пісірсеңіздер өте дәмді болып шығады, жабыспайды. Ендігі етімізді қыздырып, үстінен салып, жақсылап қуырып аламыз. Өзінің суы осылай шыққанға дейін үстінен тұзымызды, бұрышымызды салып, жақсылап араластырып аламыз. Осылай өзінің суы шығып отырады. Осылардың үстінен 2 ас қасық ұнымызды саламыз. Ұнымызды салып, жақсылап қуырып, оның үстінен томатны пастамызды салып, жақсылап қуырып аламыз. Және де суымызды құйып, бетін жауып 30 минутқа қоямыз. Мінекей біздің күрішімізде тамағымызда дайын болды, гуляшымыз. Дәмі деген ерекше болады, міндетті түрде жасап көріңіздер. Каналыма тіркелмеген болсаңыздар, тіркелуді ұмытпаңыздар.